Этажға бөлінген: Кино ТВ бірінші этаж, екінші этаж там, екінші этаж театралдар деген сияқты ше. И, в общем, театралдардың этажынан иіс шығады, тердің иісі шығады. Бұл еңбектің иісі. Тоқтай, брат, кульминациясын айтып қойдың ғой сен. Деп атқан. Мына жігіт расымен сценарист екен, кульминация деп бастады. О, білетін сол кульминация ғой, басқа ештеңе. Біздің ағайын бар, бір жыл бойы кульминация, кульминация, соны жаттап алған ғой. Тазалай, рахмет. Оны пиарить, бәрін айтсайшы. Короче, сонда иіс шығады да. И бір күні енді біздің группадағы бір қыз алады да, «Почему у вас так воняет?» деп Инстаграм сторисіне салып қойды ол. И оған жазады ғой театралдар: «Бұл өнердің иісі, еңбектің иісі», — дейді да. Еңбектің иісі сондай бола ма? Походу, сондай болатын болып тұр ғой. Өнердің иісін айтсай сен, определись, өнердің иісі ма, еңбектің иісі ма? Өнердің иісі бар екенін білмедім.